Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve kaidina ve kudvetina ve kurreti uyunina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve salahan fid dini ve dünya. Ya ekremel ekremin, amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kürmette jamaat, kürmette bağırlar, Allah Ta'ala osu jerge bizde tağdap, sonça kullarının işinden kalap, ğılım mäjilisine, zikir mäjilisine, ders mäjilisine jinap otur eken, sansız Allah Ta'ala'a şükürler men madaqtaular bolsun. Şimdi bizim ülken ğulamalarımızın aytatın duası var eken. Allahümme cealna kema yazunnuna bil hayr deyip. Ya Rabban, ya Allah'ım, ya Rabbimiz, başka adamlar biz turalı kalay jaksı oylaytın bolsa, biz de solay yete gör deyip duğa jasaydı eken. Şimdi Orazali İmam Hazretleri biraz maqtavımızda asırıp, tanıstırıp, özlerinizge jaksılap jetkizip jatır. Şimdi ol jaksı solay tanıstırudun, sonday maqtavlarının birevine layık biz, birevine layık emes biz. Sonundan Allah Ta'ala'dan duğa kılıp surayımız. Allah Ta'ala osu aynalamızdağı jaksı adamlar, jaksı imamlar biz turalı kalay oylaytın bolsa jaksı, Rabbimiz bizde solay yetsin inşallah. Onun barlığı da osu imamının, özlerinizden bizge degen ihlaslarınız, kürmetleriniz, sıylarınız, bizde degen jaksı körüleriniz. Sonun, sonday bir körünüsü, neticesi de oylayım. Allah Ta'ala razı olsun sizlerge. Sosun, osunday dersterde, osunday ğılımi mäjilisterde uyumdastırıp, özlerinizden bastarınızda kosup, kaladan, jağaday barlığın kelistirip, ustazlarda, ғалымдарды осында алып келіп өздеріңізбен осындай мәжілісті ұйымдастыруға мұрындық болып атқан осы Оразәлі имамға және осы жердегі мешіттің қызметкерлеріне Алла разы болсын. Әрбір мешітте мындай шаралар өткізіліп жатқан жоқ. Әрбір мешітке жалпы нәсіп болып жатқан мәжілістер емес. Сондықтан осы нығметтің Алла Тағала сіздерге беріп отырған қадірін білуді жазсын иншалла. Жалпы бүгін енді осы Фатиха сүресінен бастап, ары қарата соңғы амма парасына жалғастырамыз. Сол өте қарапайым, терең ешқандай мәселелерге кірмей, негізгі мағыналарын аяттардың ашып, кішкене болса түсіндірейік, соны дәріс қылайық, соның аясында пікірлесейік деген ниетпен осы бүгін мынау атақты ғұламалардың бірі, заманауи ғұламалардың бірі Мұхаммед Али Ас-Сабуни деген кісі, Шейх Мұхаммед Али Ас-Сабуни. Сол кісінің Сафуату Тафасир деген кітабы бар. Алдымда тұр кітап. Осы кітап бойынша барынша сол аяттарға қарапайым, қысқаша, нақты бір түсініктеме берейік. Сондай өзара дәріс қылайық деген ниетпен осы кітапты мен сіздердің алдарыңызға алып келіп отырмын. Егер қарсылық болмайтын болса ешкімде, баршаңыз келісетін болсаңыздар, осы кітаппен осындай бағытта дәріс жүргізейік иншалла. Сосын құптанға дейін дәрісіміз жалғасады менің түсініп отырғаным. Онда арғата бастаймыз. Жалпы өздеріңіз білесіздер, Құран бұл Алланың кәләмі. Алла Тағаланың сөзі Құран. Құран Алла Тағаланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жіберген уахйы. Хабар. Сөз бе сөз. Ешқандай ол мәселеде бізде күмән болмау керек. Құран Алла Тағаланың мағына тұрғысынан да, сөз тұрғысынан да, әрбір жағынан да ол Алла Тағаланың сөзі, Алла Тағаланың кәләмі. Оған бір үлкен дәлел бар. Құран ол мұъджиза. Мұъджиза деген не? Мұъджиза деген, яғни теңдесі жоқ дүние. Яғни мұъджиза деген ол өзіне басқаларға белгілі бір деңгейде шақыру тастап, қана тура осындай мәселені сендер
Yani başkalar boğanda kapırlarga, müşriklerge. Sender alıp kele alasındar mı? Tuğra osunday nerseni payda yete alasındar mı? Dip, nesteydi? Şakır utastaydı, bırak onu hiç kim jasay almaydı. Sol dünyanın mu'cize deydi. Kur'an kazır 14 kasırdan beri mu'cize olup kele jatır. 14 kasırdan beri Allah Ta'ala Kur'an'da müşriklerge, nemese Kur'an'a Allah Ta'ala'a sen beytindirge orşalab aytkanda vizif tastağın. Kain alıp gelindir. Eğer sender şın mәнінде şamaların jetetin bolsa, şın mәнінде sender Kur'an'a senbey, Kur'an'da jayğana adamın sözü, nemese Kur'an'da jayğana paygambardın sözü de esepteytin bolsanlar, osunday kitapta alıp gelindir. Jarayt, bir belgili bir aşri suvari muftarayat deyit. 10 süresin ğana alıp gelindirşi deyip aytat. En bolmağanda 10 süre kişigirim. Sonday özlerin oydan şağırgan bir 10 süren alıp gelindirşi degende, Kur'an'da bası bozatın, Kur'an'a karşı turalatın en bolmağanda adamzat kazır 14 kasırdan beri 10 süren alıp gelin jok. En bolmağanda. Bir sürede Musaylam al-Kazzab'tın kezinde jağağı oyundan şağırgan Kur'an'dar onun barlığı osu erekşe bir Kur'an'dan asıp ötetin süreler bolğan jok. Kur'an'dan jağağıday bulay qarağanda Kur'an'dan jarım jartılay köşürüp alğan sonday bir oyundan şağırılgan ayattar boldı, eşkim kabıldağın jok. Onu kersinçe azap Araplar külküge mazaqqa aynaldırıp jiberdi. Musaylam al-Kazzab'tın bilesiñdir go jağağı oyundan şağırgan süresin. Al-filu, mal-filu, ve ma adroka mal-filu deyip sonday bir fil süresine qatıstı. Uksas sonday bir süreni uyumdastı. Bırak bolmadı o, şağında ötken jok. Ano, al-qari'atu, mal-qari'atu, ve ma adroka mal-qari'atu. Soğan uksastırıp jasadı, onu bırak eşkim kabıldağın jok. Kersinçe sol gözdegi tek qana musulmandar emes, Araplardın özleri onu külküge aynaldırdı, onu kabıldağın jok. Jay Araplardın özleri. Sonduktan Kur'an 14 ғасырдан бері өзін мойындатып әлемге, өзін дәлелдеп келе жатқан Алла Тағаланың пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға берген мұғжизасы. Теңдесі жоқ керемет. Алла Тағала Құранда айтады: "Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун". Біз бұл зікірді түсірдік, ол зікірді өзіміз сақтаймыз дейді. Зікір деп Алла Тағала Құранда айтып отыр. Құран сақталған секілді ешқандай кітап сақталған емес қазірге дейін. Ешқандай кітап. Ол діни кітап болсын, немесе басқа дүниеуи кітап болсын, ондай бұзылмай, өзгермей қазірге дейін сақталып келеатқан ондай ешқандай кітап, ешқандай шығармашылық туынды жоқ. Бірақ Алла Тағала Құранды сақтап келе жатыр. Құранды Алла Тағала сақтаудың түрлі-түрлі тәсілдерін адамзат баласына үйретіп қойды. Ең негізгі тәсіл. Ол адамдар, мұсылмандар, яғни Құранды жүрегінде сақтайды. 600 бет Құранды, 30 пара Құранды мұсылмандар жүрегінде сақтайды. Жаттан сақтайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның уақытында мыңдаған сахабалар болды Құранды толығымен жатқа білетін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям уақытында Құран мынандай кітап болып жазылған жоқ. Бір жиналған жоқ. Жазылды, бірақ бір жерге жиналған жоқ кітап болып. Кейіннен барып жиналды кітап болып. А, бірақ сол кітап болып сахабалардың жүректерінде болды. Сахабалардың саналарында жатталды. Құран ерекшелігі сол. Басқа ешқандай кітапты таппаймыз біз. Толығымен әрбір әріпінен дейін, үтір нүктесіне дейін адамдар жаттап алатын кітап басқа жоқ. Мүмкін кейбір дастандар бар шығар, толығымен кітап жоқ. Кейбір қазақта мысалы үшін кейбір дастандарымыз бар. Алпамысты жаттаған кейбір адамдар бар мысалы дастандар. Қобыландыны жаттаған кейбір жыршылар бар. Бірақ ол бөлек салаға дастандар, оны кейбір жаңағы жыршылар ғана жаттаған солай. Ал бірақ жаппай кәдімгі мұсылмандар, мыңдаған мұсылмандар жаттаған ондай кітап Құраннан басқа таппаймыз. Алла Тағала Құранда айтады: "Валақад яссарнал Құрана лиззикри" فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرْ дейді. Бұл Құранды жаттауға, есте сақтауға біз өте жеңілетіп қойдық дейді. Құранның ерекше қасиеті ол. Басқа кітаптар жатталмайды толығымен көкейде, бірақ Құран жатталады. Осының өзі тағы да бір дәлел, бұл Құран жай кітап емес. Бұл Құран жай пайғамбардың, немесе адамның, немесе бір жынның, немесе бір пірінің ойынан шығарған шығармашылық туынды емес. Бұл Алланың кәлемі.
жаттауға, есте сақтауға жеңілдетіп қойдық дейді. Оның жеңілдігін қайдан көреміз? Мысалы, бір оқиғаны айта кетейін. Исламабадта, Пакистанда Құран жарысы ұйымдастырылады. Құран жарысының шарты. Қатысушы 10 жасқа толмаған болу керек, 10 жасқа дейін қатысушы. Және 30 параны толық жаттаған болу керек. 30 параны толығымен жаттаған болу керек. Және 10 жасқа дейінгі балалар ғана қатысады. Яғни, балалардың арасында Құран жарысы. Пакистандықтар негізі арабтар емес. Олар өздерінің орду тілінде сөйлейді. Пушту тілінде сөйлейді сондай. Арабшаны арабтар секілді түсінбейді. Біз секілді ғой, енді араб емес, ажам халық қой. Соны ұйымдастырушылар айтады. Жарысқа қатысуға 10 мыңнан аса жаңағы талапкер келіп өздерінің анкетасын толтырды дейді. 10 мыңнан аса. Бір қаланың өзінде. Ал егер ол жеңіл болмайтын болса, есте сақтауға, жаттап алуға, көкейде сақтауға жеңіл болмайтын болса, онда оншалықты мүмкіндік болмайтын еді адам баласына. Адам баласы шектеулі ғой. Ең бірінші Алла Тағала осылай бұл Құранды мұсылмандардың көкейінде сақтап қойды. Аллаға шүкір, қазір біздің елімізде де жылдан жылға, мынау Кеңес одағынан кейін енді жайлап басталды болса да, қарилар көбейіп келе жатыр. Кеше ғана Оңтүстік Қазақстан облысында мысалы үшін қыздарды қарилыққа дайындайтын медресе ашылды. Тек қана ұлдар емес. Алла Тағала бұл Құранға қызметті осылай жасатып қойған. Адамдар өздері жүрегімен кете береді. Ешкім бұған кедергі жасай алмайды, себебі Құран Алланың кітабы. Құран жер бетіндегі Алла Тағала үшін ең қасиетті, ең ұлық дүние Құран. Құран кімге берілетін болса, Құранды үйрену, Құранды оқу кімге берілетін болса, ол ең бақытты адам. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, егер де біреу Құраннан, Құран берілді, бірақ сол Құранға берілгеніне қанағат тұтпады, оған риза болмады, Құраннан артық бір нәрсені қалайтын болса, онда ол адам бақытсыз болады дейді екі өмірде. Сондықтан Құран ол ең бірінші Алланың кәлем екендігін біз әрдайым есімізде сақтап жүруіміз керек. Кімде кім, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, Алламен тілдескісі келетін болса, онда Құран оқысын дейді. Алла Тағаламен тілдескіңіз келе ме? Алла Тағаламен жаратушымен сөйлескіңіз келе ме? Кімнің сөйлескісі келмейді Алла Тағаламен? Алла Тағаламен кімнің тілдескісі келмейді? Әркімнің, әрбір мұсылманның Алла Тағалаға деген сенімі, иманы кәміл, Алла Тағалаға деген махаббаты кәміл, Алла Тағалаға деген Алла Тағаладан үміті бар, Алла Тағаладан қорқатын, Алла Тағалаға тақуалық ететін әрбір мұсылман Алла Тағаламен тілдескісі келеді. Солай ғой. Демек, біз сол кезде Құран оқымыз керек. Құран оққанда біз Алламен тілдесеміз. Жай ғана Құранға қарап отырудың өзі құлшылық. Оқу былай тұрсын. А оқитын болса пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Әрбір әрпіне 10 сауап беріледі дейді. Құранның. Айтады пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Алиф лам мим бір әріп деп айтпаймын дейді. Алиф бір әріп, лам бір әріп, мим бір әріп дейді. Әрбір әрпіне алиф лам мим деп оқыған кезде әрбір әрпіне 10 сауаптан Алла Тағала береді. Ойлап қараңыз, күнделікті біз қаншама намазымызда, қанша Құран оқимыз, қанша сауапқа ие болып отырмыз. Алла Тағала бізге сауап жинаудың мүмкіндігін кеңінен ашып берген. Сауап жинаудың мүмкіндігі, Алла Тағаланың разылығына жетудің мүмкіндігі бізде өте көп. Әсіресе қазір біздің елімізде Аллаға шүкір жетеді мүмкіндікте. Бірақ пенде мұсылмандар соны онша көп байқамай жатамыз. Әрбір намазымызда біз Фатиханы оқимыз, қосымша зәм сүрелерді оқимыз. Ойлап қараңыз, қаншама сауап иншаалла бізге немізге жазылып жатыр амал дәптерімізге. Осының бәрін біз әр күні сезініп үмітімізді арттырып жүруіміз керек. Алла Тағаланы, Алла Тағаладан сауап үмітімізді, Алла Тағаланың ризалығы үмітімізді әрбір күндегі құлшылықтарымызда, әрбір күндегі іс-әрекетімізде хайырлы біз үміт етіп сондай ниетпен жүруіміз керек. Білесіздер ғой. Иннамал амалу бинният. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисі бар. Хазірет Омардан келген. Амалдарының барлығы ниетке байланысты дейді. Мұсылманның ниеті Алла Тағаланың разылығы үшін болатын болса, жай қарапайым істердің бәрі құлшылыққа айналып кетеді. Қарапайым күнделікті әдеттегі ас ішуіміз бар, ұйықтауымыз бар мысалы. Жай ғана мысалы жаңағыдай кішкене демалуымыз бар. Басқа қарапайым табиғи мысалы әрекеттеріміз бар. Солардың барлығында біздің ниетіміз Алланың разылығы үшін осы дінге дұрыстап қызмет қылайын,
елге дұрыстап қызмет қылайын, құлшылыққа мен күшейіп алайын деген секілді ниетпен ас ішетін болсақ, сондай ниетпен су ішетін болсақ, сондай ниетпен ұйықтайтын болсақ, Алла Тағала сол ұйқымызды, ас ішуімізді, демалуымыздың барлығын құлшылық қып жазады. Сондықтан ислам фиқында мынандай ереже бар. Әл-ниет тухауилул адат илал ибадат деген. Ниеттер әдеттегі істерді ғибадатқа, құлшылыққа айналдырып жібереді дейді. Сондықтан біз Құранды оқыған уақытта намазда болсын, намаздың сыртында сол жаңағы ниетті әрдайым көкейімізде ұстап отыруымыз керек. Бүгінгі мәжілістің өзінде, бүгінгі мәжіліс бұл ғылыми мәжіліс. Бұл Алланың құзырында иншалла мақталатын мәжіліс. Білесіздер ғой, қандай да бір мешітте мұсылмандар бір-бірімен отырып дәріс қылатын болса, Алла Тағаланың істерін алатын болса, Құран оқитын болса, арғата хадис аласат, Алла Тағала ол жерге өзінің сәкинасын, тыныштығын түсіреді дейді. Періштелер қоршайды дейді. Алла Тағаланың рахымына бөленеді сол жиындағы, сол мәжілістегі мұсылмандар Алла Тағаланың рахымына бөленеді. Және Алла Тағала өзінің құзырындағыларға мақтайды дейді. Міне менің құлдарым отырып мені зікір етіп жатыр. Бір-бірлеріне уағыз айтып жатыр, дәріс қып жатыр. Менің разылығымды тілеп бір-бірлеріне насихаттап жатыр деп Алла Тағала өзінің құзырында, яғни періштелерге мақтан тұтады дейді. Сондықтан иншалла біздің мәжілісіміз сондай мәжілістерден болсын. Енді Құран аузу биллахи минаш шайтанир раджимнен басталады. Білесіздер ғой. Алла Тағала Құранда айтады. Фаиза қараатал Құрана фастаиз биллахи минаш шайтанир раджим. Нахл сүресінде. Қашан Құран оқитын болсаң, Алла Тағаланың рахымынан, Алла Тағаланың кеңшілігінен қуылған, лағынеттелген шайтаннан Алла Тағалаға сыйын дейді. Фастаиз биллахи минаш шайтанир раджим. Құранды не үшін Алла Тағалаға сыйынамын? Неден? Алланың рахымынан қуылған, Алланың лағынетіне ұшыраған шайтаннан, ібілістен Аллаға сыйынамын. Одан Алла Тағаланың мені сақтауын тілеймін деп не үшін осымен басталады? Неге? Себебі біз күнделікті тілімізбен, ісімізбен көптеген пенде болғаннан кейін пендешіліктерді жасаймыз. Жұмыста, немесе үйде, немесе мысалы үшін көшеде, болмаса жай ғана өзіміз тілімізбен кейбір мысалы үшін күнә сөздерді айтып қоюымыз мүмкін. Солай ғой. Әртүрлі шайтан деген ол Алла Тағалаға Құранда сирт берген. Ла ақаудан лахум сиратакал мустақим дейді. Мен сенің құлдарыңды барынша адастырамын деп серт берген. Яғни сенің тура жолыңнан оларды адастырып, тайдырып жіберу үшін кәдімгідей олардың алдарына отырып аламын дейді. Отырып аламын, оларды тайдыруым керек дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді. Шайтан ібіліс адам баласының қан тамырларының ішінде қанымен араласып жүреді дейді. Бұл шайтанға, ібіліске, жынға сондай мүмкіндік берілген. Олар қазір осы жерде отыратын болса, көзді ашып жұмғанша ол Америкада отырады. Көзді ашып жұмғанда мысалы үшінге басқа елде отырады. Қажет болатын болса жаңағыдай қанымыздың арасына кіріп алады. Білесіздер, кейде мысалы адам ішіне кіріп алып, адамды басқарады, жын, адам жынды болып қалды деген содан шыққан қазақта. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде соны айтып отыр. Яғни қанның ішінде жүреді дейді. Ібіліс, шайтан. Не істеу керек? Адастыру керек. А енді соншалықты солай болып жүргенде сөйтіп келеміз де біз Алланың кәләмін, жаратушының сөзін, ең жер бетіндегі қасиетті нәрсені біз сонда ешқандай тілімізді тазартпай, өзімізді тазартпай бірден бастап жібереміз ба? Болмайды. Дұрыс емес. Яғни біз тілімізді өзімізді тазартып, сондай дұрыс арғата белгілі бір деңгейде Раббымызға, Алла Тағалаға сыйынып алып, сосын барып Алланың кәләмін оқуды бастауымыз керек. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бітті, шайтанды, бүкіл шайтанның уәсвасасын бәрін қудық тілімізбен, осы дұғамен. Алла Тағаладан дұға алып сұрау, Я Раббым, мен саған сыйынамын, мына шайтаннан, шайтанның уәсвасасынан, шайтанның лас дүниелерінің барлығынан мені тазарт, мен саған сыйынамын деп бірінші дұға қылып, тазылап алып, сосын барып арғата есейміз, кірсеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзі Сунан, төрт кітап білесіздер ғой.
Ebu Davud, İmam-ı Tirmizi, İbn Mace, yani 4 sunan kitap. Oh. Nesai. Osu 4 kitapta rivayet etken hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kelet. Ennehu kana iza qama min el-leyl istaftaha salatahu bit-takbir. Thumma yaqul a'udhu billahi s-semi'il alimi min eş-şeytanir recim min hamzihi ve nafhihi ve nafsi ve nafsihi ve nafsihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tünde namazga turgan kezde deydi. Namazga tüngü namazına takbir aytıp kiretin. Sosun arqarata a'udhu billahi s-semi'il alimi. Естуші, білуші, естуші, білуші, барлығын білуші, Алла Тағалаға қуылған шайтаннан, оның уәсуәсәсінен, оның жаңағы үрлейтін жаман жаңағы әрекеттерінің барлығынан сыйынамын деп, одан кейін барып намазын арата жалғастыратын дейді. Енді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи бұл жерде бізге ісімен де көрсетіп отыр. Яғни қандай да бір қасиетті істі бастаған уақытта yani namazda, bosa namazda biz onu aytamız. Ya Kur'an'da biz osılay şeytandan Allah Teala'ya sığınıp tilimizde jan dünyamızı tazartıp sosun barıp arqata bastawımız gerek. Yani bu ulamalarımız aytat bizdin. Kur'an'da okuwdın negizgi adepterinin biri deyt. Kur'an'da okuwdın adepteri köp, özleriniz bilesizler. Kur'an'da okuwan kezde kıblağa qarap oturup, sosun Kur'an'da kindikten joğarı koyup, odan keyin däret bolup Kur'an'ın adepteri. Adam däretti bolu kerek. Sosun avret yerlerin jabu kerek. Osunday üstüne kiyimin tazalau kerek. Kiyim taza bolu kerek. Solardın, sol adepterin negizgilerinen, yani biz a'udzu billahi minash-şeytanir-racim'de aytıp arqata Kur'an'dı jalgastıramız. Sosun besmele geledi. Fatiha suresinde a'udzu billahi minash-şeytanir-racim esterinizde bolsun, biraq ayat emes bul. Kur'an'ın bir ayatı emes. Kur'an'ın bir ayeti emes, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den osılay ülgüsü kalıptasıp kele jatkan Allah Ta'ala'ya şeytandan sığınudun, şeytandan Allah Ta'ala'dan pana tileudun ülgüsü. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim erekşe meyrimdi. Allah Ta'ala'nın erekşe rahımdı atımen bastaymın degen bu ayet bu esepteledi. Fatiha suresinin bir ayeti. Başka sürelerde Hanafi mazhabında ayet emes, bırak bizim Fatiha suresinde bir ayet bu esepteledi. Biz besmelemen bizde barlık süreler bastaladı. Tek kana Tevbe suresi besmelemen bastalmaydı. 9. süre Tevbe suresi. Bu yerde Allah Teala bizge Kur'an'da a'udzu billahi minash-şeytanir-racim'den keyin kalay arqata jalgastıramız. Kalay bastaymız, sonu üretip otur. Hani Kur'an'ın kimnin kitabı ekendigin, kimnin sözü ekendigin bizge üretip osılay bastalıp otur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Allah Teala erekşe rahımdı, erekşe meyrimdi. Onu unutpawımız gerek biz. Kur'an'da okup atkan vaqtta. Allah Teala'nın kaharı var, Allah Teala'nın aşuğu var. Bırak Allah Teala'nın kaharın, Allah Teala'nın aşuğun, Allah Teala'nın meyrimi basıp et. Allah Teala'nın meyrimi vasiat kulle şey. Allah Teala'nın negizgi sipatı. Негизги Алла Тааланың өзі мен бірге болған сипаты ол мейірімділік Алла Тааланың. Сол негізгі сипатын бізді пенделерін көбірек үміттендіру, құлдарын көбірек өзіне жақындату мақсатында осылай осы сипатымен бастатып отыр Алла Таала. Басқа сипаттармен бастатып отқан жоқ. Егер мысалы сіздер өздеріңіз білесіздер, бір басшыны ол өте жұмсақ жігіт. Ол қарамағындағыларға қамқор болып жүреді. Ол өзінің қызметкерлеріне өте жанашыр. Ол артық өздерінің міндетінен артық ешкімге өздерінің жауапкершілігінен немесе құзыретінен артық ешқандай міндет жүктемейді. Алтыдан кейін жұмысты алып қалмайды ол басшы. Деген секілді бір басшы жөнінде жақсы көзқарас бар қоғамда. Мысалы, а енді тағы бір басшылар бар, өзінің жаңағы мүмкін ол мемлекеттік қызметтегі басшы, немесе мүмкін бір өзінің жеке бір фирмасы бар, компаниясы бар. Бірақ ол жаңағыдай қарамағындағыларды боқтайды, сосын қарамағындағыларға айлығын дұрыс бермейді, одан қалай берсе оларды сыйламайды, құрметтемейді, оларға жаңағы қиын жағдайға түсіп қалатын болса ешқандай жанашырлық танытпайды, қамқор болмайды деген секілді көзқарас бар. Екі басшы алдымызда тұр. Адамдар қайсы басшының қарамағына барып қызмет жасауға қызығады көбірек. Болса да бірінші, кім мысалы үшін бір өзін құрметтемейтін, өзіне мысалы жаны ашымайтын басшының қарамағына барып қызмет жасағысы келеді? Жоқ, ешкімнің.
Ал эгер башы жаңадай болуп туратын болса, онда барлыгы сонымен бирге жумшасап, onun karamağında jumşasap atkandar başka yerge jumşasap barğısı kelmeydi. Sebebi ana yerde jağımdı, başı jumşak, başı jaylı degen sekildi. Jumısı jürüp tur, zulumdık jok. Көрдіңіз ба? Яғни Алла Тағала бізге бұл жай ғана мысал ретінде айтып отырмын мен. Кішене немізге жа. Бізге ең ерекше қасиеті жұмсақтығы, мейірімдігі, мейірімділігі Алла Тағаланың рахымы. Соны бірінші есімізге түсіріп барып, Құранды бастатады бізге. Біздің үмітіміз жоғары болып тұру керек. Қорқу болу керек бізде. Яғни үміт пен қорқу мұсылман құлда, мұсылман пендеде бірге жүреді үміт пен қорқу деген. Бірақ үмітіміз әрдайым басым болып тұру керек. Алла Тағаланың рахымынан. Ла тақнату мин рахматилла дейді Алла Тағала. Яғни Алла Тағаланың рахымынан ешқашан үміт үзбеңдер дейді. Алла Тағаланың рахымынан ешқашан үміт үзуге болмайды. Тәубенің есіктері қияметке дейін күн шығыстан емес, батыстан шыққан күнге дейін тәубенің есігі ашық тұрады. Алла Тағаланың рахымы соншалықты, Алла Тағала анау пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның уақытында оқиғаны білесіздер ғой. Бір ғазауаттан кейін, шайқастан кейін тұтқындар қолға түседі. Сол тұтқындардың ішінде бір әйел емізулі баласы бар. Баласын емізіп отырады. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ана әйелді көреді де қасындағы сахабаларға айтады. Сендер ойлайсыңдар ма? Ана әйел қолындағы емізулі баласын отқа тастай салады деп ойлайсыңдар ма дейді. Я Расулалла, қалай тастайды дейді ана баласын отқа. Ананың мейірімі деген жалпы былай қарағанда ананың мейірімі өте ұлық. Өте ұлық. Ана шектен шыққан бір қатыгез болмайтын болса, немесе белгілі бір жаңағыдай сыртқы бір сондай бір себептер, факторлар ананы итермелемесе, ана баласын ешқашан тастамайды. Бізде болып атқандай туалетке немесе Құдай сақтасын жолға ішіре тастамайды ана деген. Ал ол басқа бір себептер бар. Ол ананың мейірімін жоғалтып жіберіп атқан басқа бір себептер бар. Мен әрдайым айтам, анау бізде оқиғалар болып отыр ғой әртүрлі. Бүкіл бақ құралдары болсын, басқалар барлығы да келетті. Жаңағы баланы туалетке тастаған, әжетханаға тастаған, немесе жолға тастаған, жаңағы ананы болмаса сол ананың шешесін, әжені сөгіп атыр қоғамның барлығы. Дұрыс, ол қатыгездік. Бірақ оның себебі бар ғой. Бір ауруды емдеу үшін біз себебін табуымыз керек. Себебін таппасаң, ол ауру жазылмайды. Жай ғана мысал, қолға бір тікен кіріп кетсе, бір-екі күннен кейін ол қол тікен алып тастамасақ не болады? Іріңдей бастайды сол жер. Жара бола бастайды. Ал сіз ол іріңнің үстіне не істедіңіз? Келдіңіз де дәріні жақтыңыз, майызды жақтыңыз, басқан жағып емдеп атсыз. Тікенді алып тастаған жоқсыз. Ол жараның іріңнің себебі тікен кірген. Ол тікен кеткен жоқ, бірақ емдеп атсыз. Жазыла ма? Жазылмайды ол. Ана себепті алып тастау керек. Содан кейін барып емдейтін болсаң жазылады. Қандай да бір қоғамда бір дерт болатын болса, проблема болса, қоғамда бір сондай бір жаман нәрсе тарайтын болса, оның себебі бар. Себебін емдемей болмайды. А оның себебі тастанды балалардың біздегі. Мен әдейі сәл тақырыпқа не қылып отырмын, біздегі мәселеге тоқталып отқаным. Оның себебі некесіз қарым-қатынас. Некесіз қарым-қатынас. Некесіз қарым-қатынастан пайда болған бала болғаннан кейін ол ана ананың мейірімі деген мына жаққа қалып, ана баладан құтылуды көбірек ойлап отыр. Мейірімнен асып кетіп отыр ана себеп болғаннан кейін. Харам зинадан пайда болған бала болғаннан кейін солай болып тұр. Өкінішке орай. Қайсы ата-ана, қайсы ана тастайды, егер де ол ақ некемен туылған бала болатын болса? Оның мейірімі жібермейді, бірақ жаңағы себеп болып тұр да. Сондықтан біз сол дерттен айырылуымыз керек та қоғамда. Некесіз қарым-қатынас деген дерттен айырылу керек, қоғам содан тазару керек. Қоғам содан бас тарту керек. Сол нәрседен аулақ болуымыз керек біз. Сол кезде тастанды бала да болмайды, сол кезде көшеде қалатын бала да болмайды, сол кезде ауру бала да болмайды. А ол мәселеге бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары болсын, басқа ешкім мән беріп атқан жоқ, айтылып атқан жоқ. Мешіттегі имамдарымыздан басқа. Соны пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан кезде сахабалар не дейді? Я Расулалла, қалай оның мейірімі? Оның мүмкіндік бермейді ғой оған. Оның мейірімі оған жібермейді ғой. Қалай тастайды ол? Ол ананың мейірімі деген ұлық мейірім ғой. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты. Ана емізулі ана баласына қаншалықты мейірімді, Алла Тағала құлы үшін, пендесі үшін одан да өткен мейірімді деді. Анамыздың мейірімінен де артық, мәленбай есе артық, мыңдаған есе артық мейірімді Алла Тағала. Алла Тағала мейірімді болмайтын болса, мына дүние Алла Тағала үшін шыбынның қанатындай бағасы болатын болса, мына дүниенің. Хадисте келеді, кәпірге
өзіне сенбейтін адамға, күнәһарға Алла Тағала бір жұтым су бермейтін еді дейді. Алла Тағаланың мейірімі болмаса, мына дүниенің кішкене болса да бағасы болатын болса Алла Тағала үшін, жалған дүниенің төмен, дүние деген сөз не өзі? Дүние деген. Дүния деген ең төменгі нәрсе деген сөз. Арабтың дуну деген сөзден шығып тұр. Дуну деген, яғни төмен деген сөз. Әдна деген ең төмен жер. Со әднаның әйел тегі, яғни женский роды дуния, яғни төменгі өмір деген сөз. Дымға татымайтын, дымға тұрмайтын өмір. Алла Тағаланың мейірімі өздері өзіміз көріп жүрміз ғой. Мұсылман да, кәпір де, мүшрик те әлемде өмір сүріп жатыр. Кейде мысалы үшін ке, Алла Тағалаға сенбейтін адамдардың өмірі Алла Тағаланы бір деп танып, Алла Тағалаға күндіз-түні құлшылық ететін адамның өмірінен бұл дүниеде қайда артық, қайда мысалы үшін ке жаңағыдай рахат өмір болуы мүмкін. Оның бар Алла Тағаланың мейірімі. Былай қарағанда Алла Тағаланың рахымын, Алла Тағаланың мейірімін злау пітір білеті етіп атырды. Ол бірақ бұл дүниеде ғана. Имам ат-Табари айтады: "Инна Аллаха тааля ذكره وتقدست أسماؤه أدب نبيه محمدا بتعليمه ذكر أسمائه الحسنى". الله تعالى өзінің пайғамбары Мұхаммедті өзінің ұлық есімдерін айтуды осылай үйретіп отыр дейді. Амам жамиъи афъали, барлық істерінің алдында. Хадис бар ғой. Кімде кім ісін бисмилламен бастамайтын болса, оның ісі шолақ болады дейді. Яғни балиғат жасына толған мұсылман адам қайсы бір хайырлы ісін бисмилламен бастамайтын болса, ісі фахуа аль-абтар дейді. Яғни шолақ болып қалады дейді. Ол істе береке болмайды дейді. Сондықтан біз әрбір ісімізде, хайырлы істерімізде бисмилламен бастаймыз. Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте бізге соны үйретеді. Құранда болса да бисмилламен бастай. Дәрет алу болсын, тамақ жеу болсын бисмилламен. Алла Тағаланың атымен. Бір жағынан бұл жерде мүшриктерге бір жағынан жауап. Олар кезінде арабтар Алла Тағаланың атымен емес, өздерінің бұттарының атымен бастайтын болған істерін. Бисмиллат, бисмил-узза деп. Яғни лат, узза деген олардың бұттарының есімдері. Біздің дініміздің негізгі мақсаты адамдарға Алла Тағаланың бір екендігін, таухидті жеткізу. Бүкіл пайғамбарлардың мақсаты солай болған. Фа'будуллаха ма лакум мин илахин ғайру. Осы уағыздан бастаған бүкіл пайғамбарлар. Яғни Алла Тағалаға, бір Аллаға құлшылық етіңдер, сендерге одан басқа ешқандай құдай жоқ деп содан бастаған. Яғни осы мәселені жаңағы мүшриктерге бұтқа сиынған, бұттың атымен істерін бастаған, соларға жауап ретінде Алла Тағала осылай бисмиллахир рахманир рахим деп Құранды, басқа істерді солай бастауды жалпы бізге үйреткен. Ва жаала залика ли джамии خلقه سنة يستنون بها وسبيلا يتبعونه عليها. يقول القائل بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتح تاليا سورة ينبئ عن أن مراده اقرأ بسم الله وكذلك سائر الأفعال. يعني بلجر إمام الطبري يتواتر تقنا قرآن وقان ديمس بكل الله تعالى قلدارының барлығы әрбір ісінде өздеріне осыны күнделікті сүннет қып алу керек дейді. Әрбір ісінде бастау жаңа айтып өткен. Яғни осыны жол қылып қандай бір істі бастаймыз ба? Бисмилламен. Көлікке мініп отырмыз ба? Бисмилла. Құран оқимыз ба? Бисмилла. Яғни мағынасы сен Алланың атымен оқы деп тұр яғни. Бисмиллахир рахманир рахим деп біз бастап отырмыз ғой. Яғни Алла Тағаланың әмірі ол жерде, яғни айтылмай тұр. Алла Тағаланың әмірі бисмиллахир рахманир рахим деп оқы деп тұр. Біз соны орындап отырмыз. Иншалла, келесіде осы жерде тоқтайтын сияқтымыз, себебі уақытта болып қалды. Сұрақтарға да келесіде Құдай қаласа арғата альхамдулиллахи раббил аламиннен бастап жалғастырамыз Құдай қаласа. Енді келесі дәрісімізде бүгін енді жаңа кіріспе болды, басқа болды, сонымен уақыт сәл көбірек кетті. Фатиханы толық бітіруге тырысамыз иншалла.